таң шолпан жалғасам, бүгін бейсенбі, енді бір күн шыдасақ, демалыстар басталады. Ең қалаулы армандап жүрген осы 5 күн жұмыс аптасында, жұмыс күндерінде ойлап жүрген жоспарларды жақындармен бірге жақсы іс-әрекеттерді жасауға мүмкіндік туады. Енді жалпы пандемияға байланысты жарияланған карантин режимі өзіміз білеміз, көпшіліктің күнделікті өміріне үлкен өзгерістер енгізіп тастады. Бұл ахуал ересектердің ғана емес, тіпті балалардың да психологиясына өз әсерін тигізді. Сонымен қатар әлеуметтік желілердегі түрлі ақпараттар адам санасына теріс ықпал ететіні мәлім. Психологтар мұндай жағдайда қандай кеңес береді? Енді біздің бүгінгі студиямыздың қонағы Балабек Сақтағанов осы тақырыпта ашық сұхбат құруға келіп отыр. Өзіңізге алғыс білдіреміз. Шыны керек, енді біздің қоғам әлі психология, эзотерика деген сияқты, немесе білмеймін, нумерология, әйтеуір жаңағы адам жан дүниесін, адамның рухани өмір деңгейін бағалауға келген кезде сәл қысылады. Бірақ әйелдер қауымы менің ойымша қазір көбірек баратын сияқты, байқауымша. Осы тақырыпта біз сөйлесіп көрейік. Ең бірінші айтайықшы, жалпы психология, психологқа бару, консультация алу ұят емес деген пікір керек болып тұрған сияқты. Жақсы, жауап бере берейін. Жалпы бұл жерде көбіне біздің қоғам пандемияның кезінде бастапқы өткен жылғы қатты тиген кезде барлық адамдар үйде отырған кезде локдаун болған кезде шынымен де психологтың көмегіне мұқтаж болды. Біздің мен бар және бары менің әріптестеріміз бар, барлығымыз өзіміз өзара келісіп осы мүмкіндігі келгенше халыққа көмегіміз тигізейік деп инстаграмда сұхбаттар жүргіздік. Осы қайырымдылық ретінде адамдардың көзіне тура қарадыңыздар ма? Иә, сол кезде шынымен де үлкен мәселелер болды. Қазір енді адамдар кез келген нәрсеге бейімделеді да, сол арқылы қазіргі уақытта адамдар енді осы өткен жылмен салыстырғанда биыл енді қазір жақсарды ғой, адамдардың барлығы да жұмыс жасайды. Бұл жерде көбіне мына біздің азаматтарымыз осы психологияны білмегендіктен айтады да, мен өзім психологпын, маған психологтың керегі жоқ, өз ақылым өзіме жетеді дейді. Жақсы психологқа келіп кеңес алғаннан кейін ол сол уақытта ғана мысалы психологтың кім екенін, психологиялық көмектің қандай екенін олар сол уақытта шынымен де түсінеді да, сол уақытта өздерінің жанына пікір айтатын, көмектесетін, жол көрсететін, бағыт беретін психологтар, психологтар екен сол уақытта түсінеді. Ал жалпы біздің қоғамда енді әртүрлі пікірлер, біз туралы да әртүрлі пікірлер бар, енді қалжың әңгімелер бар, кейде әртүрлі қалжың қойылымдар бар. Сол ғой, қалжың пікірлер ғой, блогтарда туғызатын. Адамдардың ол жаңағы өзі білмейтін адамдар, адам өзі білмегеннен кейін, бұл психологияның не екенін білмегеннен кейін, олар білетін сияқты болып көрінеді да өздері. Ал психологтардың шынымен де қандай көмегі тиген кезде қаншама әртүрлі жаңағы жағымсыз негативті әрекеттерге баратын кезде, солардан бері қайтарған кезде, болмаса жаңа әрекет етіп бір сондай нәрсе сонан бері қарай қайтарған кезде сол уақытта ғана психологтың кім екенін түсінеді да, ол кісі сонан кейін барып. Бірақ енді әрине біздің қоғам ондай барлығы бір психологтың қызметіне жүгініп психологтан кеңес алуға да кейбір көп адамдардың жағдайы келмейді. Оны мен өзімнің де басымнан өтіп жатыр ол нәрселер. Иә, өзің білме, білгеннің тілін алма деген қарғыстың ең жаманы деген бар ғой. Сондықтан проблеманың бар екенін сезіп тұрған кезде бас ауырса невропатологқа барады, бүйрек ауырса урологқа барады, жүрек ауырса кардиологқа барады, ал жаның ауырса психологқа барып сөйлесіп ғылыми тұрғыдан оның бәрін шешуге болады деп ойлаймын. Ал енді осы локдаун дейміз, жалпы посткарантиндік кезеңдегі ең басты проблемалар қандай? Менің ойымша көп адам жұмыссыз қалып қойды. Көп адамның тым кейбірін жұптар енді шыны керек жұмыс ақшаның соңында жаңағы жеңіл атлетика болып жүріп табыстың соңынан бір бірімен контакт болмағаннан кейін локдаун кезінде бетпе бет кездесті. Осы одан кейін жаңағы бала тәрбиесі, өйткені бүкіл ата ана баламен иә бетпе бет қалды, оңаша қалды. Осы үш проблемаға қатысты психологқа баруға шамасы жетпейді, немесе әлі бара алмай, өзіне рұқсат бере алмай жақындарынан ұялып жүргендерге лайфхактар қандай? Мысалы өзіне қоюға тиісті сұрақтар болсын. Иә, енді ең бірінші бұндай уақыттарда адамдар өз өздеріне есеп беру керек. Біздің көп азаматтарымыз өз өздеріне есеп берудің орнына мынау
гаджеттер, телефондар дейміз ғой, солармен отырады. Солармен отырады. Олар шынымен де бұл өзінің жеке басына ғана емес, қоғамға келген жағдай екенін түсіну керек адамдар. Қоғамдағы ол қоғам емес, тіпті бүкіл әлемдегі жағдай екенін түсіну керек та. Сол уақытта біздің абай атамыз да айтады ғой, күніне бір рет болса да өз өзіңе есеп бер, оған шаман келмесе аптасына бір рет есеп бер. Оған шаман келмесе айына бір рет есеп бер. Бұл уақытта бұл жерде айтатын нәрсе мына бала тәрбиесі дейміз. Бала тәрбиесін көбіне біз мына аналарға ысырып қойдық та, әкелер тарапынан мына бала тәрбиесімен айналысуға ол аналардың қызметі, аналардың жұмысы деп әкелер сәл өздерін сырт жаңағы жеңілдеу жағына қарай бұрып жіберді да, жоқ бұл уақыттарда өмірге бала келгеннен кейін, ол бала сіздікі болғаннан кейін әке мен ананың жауапкершілігі бірдей сол баланың тәрбиесіне. Біздің балаларымыз өсіп келе жатқаннан енді өскін дейміз ғой, талшыбықтар, біз оларды қалай баптап күтеміз, қандай нәрсемен біз суғарамыз, сол нәрсе болашақта ол балалардың бойында көрініс табады. Сондықтан да дұрыс азамат болу үшін біз балаларға енді үйдеміз ба, өзінің балаларымыз алдымызда ғой, балаларымызға мүмкіндігінше барынша жақсы нәрселер, жақсы өзіміздің жақсы қылығымызды көрсетіп, өзіміздің жаңағы жолдасымызбен дұрыс қарым қатынасымызды көрсетіп, бұл уақытша нәрсе екенін жаңағы саналы түрде түсініп, сол уақытта балаларға мүмкіндігінше қолдау, көмек көрсетіп, әсіресе ер азаматтар осы отбасын сақтау үшін, отбасын сақтауға күресу керек. Біздің азаматтардың көбісінде мына отбасын сақтауға күресу жаңағы қабілеті болмаса, мотивациясы жоқ. Олар керісінше кішкентай бір мәселе туындаса, сол мәселеден қашып қана құтыламын дейді да, ол қашқанмен ол өзі ол мәселе басынан түсіп қалмайды ғой, ол санасында. Ол басқа жерге барғанда да бәрібір де сол мәселемен жолығады. Сол нәрсе, бұның барлығын жеткізу үшін енді кейде психологтарға, мына ой қоғамға, мына психологтардың үні, мысалы мына зайырлы азаматтардың пікірлерін тыңдағаннан гөрі біздің қоғамның өзі де, мына блогерлердің қысқа әзілдері, мына жұлдыздардың өмірі, сол осындай нәрселер көбіне бізді жалпы қоғамды сәл шынайы өмірден алшақтатып жіберді да. Дұрыс, Балабек мырза, енді қазір бұл кешірім сұраймын әрине, бірақ бұның барлығы жалпы сөздер. Біз қазір көріп отырған көрермен біздің 10 минуттық сұхбатымыздан бір болса да лайфхак, біреу болса да техника алып үлгеріп қалса деген үміт қой менікі. Мысалы, иә, қараңызшы, проблемадан қашқан жаман емес негізі. Проблемадан қашқысы келеді, ол өзіне қарсы тұра алмайды. Бірақ қашып болғаннан кейін белгілі бір уақытта өзін тоқтата білу керек. Сол өзін қалай тоқтатамын, оны білмейтін адамдар бар. Блогерлердің вайндарын көріп жатып, осыны істеп жатқаным дұрыс емес деп ойлап жататындар, бірақ қалай өзін тоқтатып, ары қарай не істеу керек, оны білмейді. Көп жағдайда ер азаматтар мені әйел мотивация, маған әйел мотивация сыйлау керек дейді. Ал ол әйелдің өзіне мотивация жетпей жатады. Сондай кездерде, мысалы, мен енді білмеймін, Сакити Тойода деген бар, иә, Тойода компаниясы негізін қалаушы, бес неге деген сұрақ. Неге сен телефон алғың келеді, өйткені бәрінде бар, неге сен бәрімен бірдей болғың келеді, өйткені мен өзімді мойындаған қалаймын, неге мойындаған қаласың, өйткені менде комплекс бар, онда телефонның бұған қандай қатысы бар деген сияқты сұрақ туындайды. Міне сол сияқты лайфхактар, нақты сұрақтар, өзіне қандай сұрақ қоя білу керек. Мысалы, кез келген адам біреудің бойынан жамандық көрсе, ол демек ол жамандық оның ішінде тұр, соны түсіне білу керек. Сол сияқты бір көмектесіп жіберсеңіз, тегін консультация. Жалпы жақсы түсіндім. Ең бірінші мына бұл айтылып жатқан нәрселердің барлығын ең бірінші адамға білім керек, көп оқу керек адамдар. Не оқуға кеңес бересіз? Адамды мына мотивациясын көтеретін кітаптар бар. Жалпы қазіргі уақытта енді шынымен де адамның адам ретінде өзін түсінуге бағыттайтын жаңағы кітаптар бар. Көрінген ана бір публицистикалық емес, тіпті жаңағы көркемдік кітаптарды біздің жаңағы Абай жолын оқыса да, болмаса жаңағы Қан мен терді оқыса да, осы сияқты көптеген Қажымұқан деген кітабы, Қажымұқан бар, оны да енді оқыса да, осының барлығы мысалы махаббат қызық мазда, соның барлығы адамда шынымен де ол біз өз кітапты қазір оқыған кезде өзіміз бір кішкентай пайда алғымыз келеді. Ол біз пайданы сол кітаптарды оқып жатқанда біздің санамызға түсіп жатқанын біз көре алмаймыз. Сондықтан ең бірінші бұл адамда сабырлы болу үшін, адамның осы өмірдегі көзқарасы дұрыс болу үшін ең бірінші адамға білім керек. Білім болмағандықтан біз әр нәрсеге ереміз. Мынау әлеуметтік желілердегі шыны рас, рас емес, өтірік, әйтеуір өзімізге көңілімізге жақын негативті жаңағы ақпараттарды аламыз. Сондықтан да бұл жерде білім керек, адамның өзінің осы өмірде не үшін келгенін түсіну үшін. Және сіз келгеннен кейін сіздің жауапкершілігіңізді түсіну үшін де бұның барлығына адамға кітап керек. Енді біз қазір айта беруімізге болады оңай ретінде, мысалы дұрыс жүр, жақсы жерде жүр, жақсы адамдармен аралас, бұның барлығы да керек адамдарға. Сондықтан да бұл жердегі ең мәселе
адам ретіндегі өзіңді өзің түсіну керексің. Тек және сен ер азаматтар айтам, сіз ер азамат болғаннан сіздің артыңызда белгілі бір адамдардың тобы бар. Сіз солардың басшысы ретінде соларды сіз қамқорлықта ұстауға ұмтылуыңыз керек те, сол нәрсені жауап беріп түсінуіңіз керек. Өткенде әлеуметтік желіде үзінді видеолардан көріп қалдым. Ең басты қойылуға тиісті сұрақ, осы маған керек пе дейді. Дұрыс па? Осы маған керек пе деген сұрақ әрине керек, бірақ оны сіз мысалы керек керемеген, керек емес екен қалай түсінесіз? Әлеуметтік желіде отырған кезде мысалы, мен білмеймін ғой. Әлеуметтік желіде өзіңізді автоматты түрде жүреді. Бұл жердегі бұл осы маған керек пе деген ол сіз жеңілдік болуы мүмкін. Бұл жердегі әлеуметтік желі емес, жалпы мен осы өмірде не істей аламын деген сұрақ қою керек. Менің қолымнан не келеді деген. Бізде көп қолымыздан келетін келмейтін білмегендіктен біз ана көп деген жаңағы ақылы курстарға барамыз, бизнес дамытамыз, мотивация оятамыз, отбасын жақсартамыз. Бұның бәрін сондықтан да бұл жерде мен не істей аламын деген адам әркім өз-өзіне сұрақ қою керек. Бұл және мен көп айтам, келе көп азаматтар, біздің қатарымыздағы ғалымдар келісіп жатады. Адамда күдік деген бір қасиет болу керек. Адамда күдік. Күдік деген нәрсе ол бір нәрсенен күдік деген емес, бұл нәрседен бұл шынымен ба, өтірік пе, бұдан пайдасы бар ма деген. Мысалы мен психологияда көп оқимын, бірақ бұны көп айта бермейді. Адамда сол бір жаңағы күдік деген нәрсе адамның жаңағы санасын саралауға болып жатқан күмән шығар. Күмән, күдік дейміз, күмән дейміз оның барлығы. Сол уақытта сіздің мына ойлауыңыз бірден аналитикалық ойлауға кетеді да, бұл сонда бірте бірте соның нәрсе сол болып жатқан нәрсенің жаңағы іші зерттей бастайсыз да, сол уақытта сіз түсінесіз бұл өтірік пе, өтірік емес пе. Болмаса жаңағы қаржы пирамидасы бар, анау бар, мынау бар, жаңағы ақылы курстар бар қымбат, бірақ онан ештеңе сіз өзіңіздің ішіңіздегі бұл нәрсе керек пе, керек емес пе деген нәрсені түсінгенде барып осы нәрсе мен осы қолымнан келе ме, келмей ме деген сол уақытта ғана сіз түсінесіз да. Болмаса ана қызық қылып, әдемі қылып, тартымды қылып жасай бергеннен кейін ол сіз өзіңіздің қолыңыздан келмейтін болса, бұның барлығы бос кеткен уақыт, бос кеткен ақша, барлығы ол уақыттар біткеннен кейін сіз бәрі өзіңіздің табиғи қалпыңызға қайтып келесіз. Енді кітап дүкендерінің статистикасы бойынша ең көп сатылатын кітап қазір фольклор емес, әдебиет емес, хрестоматиялар емес, ол өмір сүруді үйрететін кітаптар. Жаңағы өзіңді қалай қымбат сатамын, өзім қалай мықты болып кетемін, мықты адамның жеті қасиеті. Енді бір жақсысы да бар, жаманы да бар. Жаман дегенде қалай? Бір өткенде бір кітапты былай ашып оқып қалдым. Кейбіреулер дұрыс түсінбей қалуы мүмкін. Бұл әлемде сен барсың, сенің қалауың, сенің арманың, тілегің бар, басқалар маңызды емес деген. Сіз дұрыс, иә, дұрыс, бірақ ары қарай тереңірек зерттей бастасаң, басқаларға көмектесе алу үшін сен өзің мықты болу керексің деген мағынада ғой. Бірақ оны кейбір адам түсінбей қалуы мүмкін. Осы кітаптарды таңдай білу туралы айтып беріңізші. Жаңа мына мысалы біз оқулық болсын, нені біз осындай бір ақпараттар болсын, бұның барлығы бізде психологияда, психолингвистикалық бағыт бар да. Жаңағы жазылған сөздің асты бізді қазіргі жазылған сөздің астарын түсіну. Енді жаңағы сіз айтқан мәселе бұл еуропалық неден келген да, еуропалық психологиядан келген. Ең бірінші сен өзің жағдай өзіңе жақсы болу керек. Жақсы өзің ең бірінші жақсы өмір сүруің керек. Мысалы сен баланы өмірге әкелгенмен үйленгенмен де олардың өмірі үшін сен жауапты емессің. Сен әр адамға тұлғалық бағытталушылықта кейде осы нәрселерді біздің азаматтарымыз, жазушыларымыз түсінбей жаңағы тікелей аударып жатады да. Бұның мәнісінде мысалы сен бұл жердегі түсіне білуің керек, егер сен өзің мықты болсаң, өзің саналы болсаң, өзің ақылды болсаң, онда сіз айтқандай жаңағыдай сіз өзіңіздің отбасыңызды да, балаларыңызды да тәрбиелейсіз, отбасыңызды да жаңағы жақсы бақытты семья қылуға мүмкіндігіңіз жетеді. Кейде біз осы жаңағы әрбір сөздің мағынасына терең жете алмай жатамыз. Кейде мынау келген нәрселердің барлығы да кейде түрі әдемі, бірақ ішінде астарында басқа бір бағыттар болып тұрады да, сондықтан түсіне алмай қалып жатамыз. Түсінікті. Енді Балабек мырза, айта берсек бұл тақырып терең, тарқатамыз десек айтатын таным көп, сондықтан өзіңізге осы таңда аз да болса ақпарат беруге келгеніңізге алғыс айтамыз. Біз әлі өзіңізді осы жерде көреміз деп ойлаймын. Құрметті көрермен, бұл Таңшолпан біздің бағдарламамызда танымды, пайдалы ақпарат әлі көп болады. Психолог Балабек мырзамен болған сұхбат сіздерге пайдалы болды деген бар. Жақсы болу мен жақсы болып көрінудің арасындағы үлкен айырмашылықты сезе білсеңіздер ұтылмайсыздар деп ойлаймын.